Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – нысандарды түрлендіру. Мақсаты – нысандарды түрлендіруді қарастыру. Тридмакс ортасында кез келген объектімен, бірнеше объектілер тобының жиынтығымен, немесе объектілерді тобымен түрлендірудің негізгі үш базалық амалын орындауға болады. Жылжыту, бұру және масштабтау. Оларды бір терминмен біріктіріп, трансформациялар деп айтады. Барлық трансформациялар негізгі панельдері сәйкес түймелерде бекітілген. Ал масштабтау түймелер тізіміне бекітілген. Жылжыту түрлендіруі объектінің үш өлшемді кеңістіктегі орнын өзгертуге мүмкіндік береді. Бұру – оның бағытын және масштабтау объектінің сызықтау өлшемдерін өзгертеді. Сонымен қатар соңғы түрлендіру үш түрде болуы мүмкін. Біртекті – ол үш координат осі бойынша біртекті масштабтау. Біртексіз – яғни объект жазықтығының немесе осьтердің біреуі бойынша орындалады. Және қиғаш осьтердің біреуі және басқа екі жазықтық бойынша немесе керісінше бір мезгілде өзара қарама-қарсы масштабтау. Барлық түрлендіру командалары нысанның контекстік мәзірінде қайталанады және таңдалған нысанның оң жақ шертуімен шақырылуы мүмкін. Әдетте сахна объектілерін түрлендіруді орындау объектінің орнын, бағытын немесе масштабын визуалды қабылдауға сәйкес шамадағы дәлдікпен жүзеге асырылады. Алайда параметрлер дәл енгізу қажет болатын жағдайлар бар. Оны жүзеге асыру үшін дәл енгізу әдісі қолданылады. Тесті диалогтық терезесін ашылмалы мәзірдің элементі арқылы шақыруға болады. Таңдалған түрлендірудің түріне байланысты Move, Rotate, немесе Scale, Transform, Typing терезесі шақырылады, яғни жылжыту, бұру, немесе масштабтау. Онда есептегіштердің екі тобы бар. Абсолюттік, яғни әлемдік координаттар, және офсет, экран, экрандағы координаттар өсімшесі, яғни. Бұл жерде суретте келтірілген екі тобы осы. Бастапқыда осы терезені шақырған кезде бірінші топтың есептегіштерінде таңдалған объектінің үш өлшемді кеңістіктегі позициясының нақты мәндері, оның бағыты бейнеленеді. Түрлендірудің басқа түріне ауысқан кезде негізгі панельде тиісті модальды батырмаларды пайдалану немесе өңделетін объектінің контекстік мәзірін шақыру арқылы тайпин терезесі сәйкесіншеге бірден өзгереді. Тридмакстегі түрлендіру параметрлерін барыс қаратын қосымша құралдар, бұлар батырмалар тізімінен таңдалған модальдық түймелер тобы анықтайтын шектеулер, түймелер тізімінен табылатын координаттық жүйе. Олардың барлығы осьтік шектеулер инструменттер панелінде орналасқан. Трансформацияны басқаруға арналған түймелердің тағы бір тізімі негізгі панельде орналасқан трансформация центрі. Яғни, немесе шектеулер түймелерінің тобы. X, Y, Z шектеуші осьті, немесе X, Y, Y, Z, Z, X шектеуші жазықтықты таңдау объектілермен түрлендіруді тек қажетті ось немесе жазықтық шегінде жүргізуге мүмкіндік береді. Және оларды қарама-қарсы бағытта жасауға тыйым салады.
Негізгі панель батырмаларының шектеулерін таңдаудан басқа, оларды таңдалған объектінің немесе объектілер тобының центрінде арнайы пиктограмма түрінде пайда болатын трансформация контейнері көмегімен орнатуға болады. Яғни гизмо арқылы трансформация контейнері арқылы. Бұл пиктограмма объектілер осьтерінің үштігін және координатлы жазықтықтардың бұрыштарының маркерін сәйкесінше түрлі түсті векторлармен және сәйкес тәуелділіктермен көрсетеді. Сонымен қатар белсенді осьтер немесе жазықтық сары түспен боялады. Мысалы, X осі бойымен жылжу трансформациясын орындау үшін курсорды X маркерлі векторға апару керек. Оның түсі сарыға ауысқаннан кейінгі мезетте тінтуірдің сол жақ батырмасын басып, тінтуірді қажет бағытта жылжыту керек. Содан кейін түймені босатып, операцияны аяқтауға болады. Тап осылай түрлендіру жазықтығы таңдалады. Айырмашылығы тек ось векторы емес, курсор бұрыштық маркерге бағытталған. Координаттық жүйе. Мүмкін болатын көптеген координаттық жүйелердің ішінен ең көп қолданылатындарына тоқталайық. Ашылмалы тізімнен жиі таңдалатындары бұл түрлік. Нысанның X және Y координаттық осьтері кез келген ортогональды түрдегі экран жазықтығына параллель бағытталған. Ал Z осі оған перпендикуляр және бақылаушыға бағытталған. Экрандық нысанның X және Y координатлық осьтері барлық белсенді емес терезелердегі бағытын өзгерте отырып, бейтарап түрді қоса алғандағы кез келген белсенді түрге параллель бұрылады. Әлемдік координатлық осьтер 3D Max-та қабылданған әлемдік координаттар жүйесіне сәйкес орналасады. Онда X осі сахнаның енін, Y осі оның тереңдігін, ал Z осі биіктігін сипаттайды. Түрлік терезелер арасында ауысу кезінде контейнердің үштік векторының бағытын өзгерту жасалмайды. Локальды координаттар жүйесі әлемдікке ұқсас, бірақ объект кеңістігіне қатысты. Сахнаның ерікті бағытталған объектілерімен түрлендіруді орындау кезінде ештеңеге бергісіз. Трансформация центрі. Айналдыру және масштабтау түрлендірулерін орындау үшін объектінің базалық нүктесін негізгі панель тақтасындағы батырмалар тізімінен таңдауға болады. Оның орналасуының әр әдісі өзіндік ретімен қолданылады. Объектілердің меншікті центрі барлық таңдалған объектілердің үстінен түрлендіру олардың әр қайсысының өзіндік тірек нүктесіне қатысты орындалады. Ерекшелеу центрі трансформациялар таңдалған объектілер жиынтығының геометриялық центрі негізінде жасалады. Ағымдық координат жүйесінің центрі түрлендірулер Макстың ағымдағы координатлық жүйесінің центріне қатысты жүреді. Сандардың өзгеруін түсіну үшін қажет жаңа ағым объектінің таянш нүктесін қарастырамыз. Жаңа нысанды құру немесе қолданыстағы объектілерді топтау командасы мен топтастыру кезінде объектінің таянш нүктесі бекітіледі. Көбінесе ол объектінің немесе топтың жалпы контейнерінің геометриялық центріне орналастырылады. Дегенмен оны қажеттілікке сәйкес қайта анықтауға болады. Лаза модификаторы ең көп қолданылатындардың бірі болып табылады. Ол өз-өзінің айналасында
объектінің көлденең қимасының жартысын бұру арқылы денелер жасау үшін қолданылады. Мұндай нысандардың мысалдары дәстүрлі ыдыс-аяқ, кувшиндар мен құмыралар, құмсағат, автомобиль фаралары, гантельдер және тағы басқалар. Лаза модификатының ең маңызды параметрлері айналу осын беру және айналмалы айналу бетін орнату. Үнсіздік бойынша осьтің орналасуы пішінді құру центрінен басталады және форманың локальды игірі осьмен тегістеледі. Құру центрі пішінді жасағаннан кейін айналу нүктесінің үнсіздік бойынша орналасуы. Пішіннің айналу нүктесіне қатысты сплайнның орнын екі жолмен өзгертуге болады. Яғни сплайн орналасатын орынды. Осы сплайндардың айналу нүктесіне қатысты орын өзгерту үшін сплайн ішкі нысандар деңгейінде пішінді өңдеуді қолдану. Және екінші, командалық панельдің иерархия қыстырмасында орналасқан тректі баптау шиыршығының көмегімен трек нүктесін баптау. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.